Күннің шығысынан басын игі ла илаха иллаллах Мұхаммад Расулалла деп кәлимаға тілдерін келтіріп, бұл өмірдің барша мұсылман аруақтарына басшылар. Алланың рахметі, пайғамбардың шапағаты, жандарын жаннатта, имандары өздерімен жолдасы болып жатқан жерлер жарық болып, Алла тағала осы оқылған Құран сөздерімен қабырларын нұрландырып, топырақтарын торқа шайықтай жаннаттан қылғайсын. Ей Аллахым, аспанымыз ашық еткейсін, заманымыз тыныш еткейсін, иманымызды кәміл еткейсін. Мына Дәулет баламыздың жасап жатқан тойы құтты болып, той қыласы қандай мақсат болса, Аллахым ниеттерін қабыл еткейсін. Раббана атина фид дуния хасана уа фил ахирати хасана уа қина азабиннар бирахматика я Аллаху акбар. Дәурен Жалауға қараймын. Бекдәулет, еңкей, еңкей, еңкей. Алғашқы мерей салым. Дәулет бауырымыздың әкесі Полат ағамыз бүгінгі таңда міне 63 жас, пайғамбар жасқа толып отыр. Осы Полат ағамыздың құрметіне сол кісінің міне 63 жас тойына 63 мың теңге салым. Жігіттер, еңкей, әрекетіңді жаса. Алғашқы мерей, алғашқы салым Полат ағамыздың құрметіне 63 мың теңге салым. Әрекетіңді жаса, палуан, еңкей. Ерсайын палуаннан 20 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Тойға берген дүние тойда қайтсын, Құдай қаласа. Көкпар көтерілді. Олжас, мына дальнобойщик Олжас інімізден 10 мың теңге салым. Тойға берген дүние тойда қайтсын. Көкпар Жасұлан палуанның тағымында ма деп тұрмыз. Әбіш палуан көкеміздің баласы Бөгежіл. Әбіш палуан көкеміздің баласы. Әбіш палуан көкеміздің баласы Жасұлан палуанның тағымында кетті көкпар. Бәрекелді, міне. Полат ағамыз, Құдай қаласа, келгенде 100 мың теңгеден салым тігіп, міне, көкпар беруді дәулет Алла нәсіп етсін, Құдай қаласа. Әкесі міне төрге шығарып, елдің алдына шығарып. Озып түбірден тіктелсе тәнің бүгілген бабаға түспей. Орталықтағы міне Дихан ағамыздың баласы Олжас інімізден 15 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Тойға берген де тойда қайтсын. Бәрекелді, міне, алғашқы мерей, алғашқы мерей 63 мың теңге салымды, 63 мың теңге салымды. 1 мамыр елді мекені, осы оңтүстік өңіріне белгілі әулет, Мамиқовтар әулеті. Мамиқовтар әулеті, Мамиқов, Мамиқовтар әулеті. Арынбек қажы ақсақалдың, Бекдәулет, естіліп жатқан жоқ маған. Арынбек қажы ақсақалдың жаңа оригинал Сойхан атты, оригинал Қыран торы атты сәйгүлігіменен, оригинал Қыран торы атты сәйгүлігіменен алғашқы мерей 63 мың теңге салымды атақты Ерсайын палуан тастады. Еңкей, екінші мерей салым. Дәулет бауырымыздың анасы Есенгүл анамыз осы өмірде болғанда 61 жасқа толған болар еді. Сол кісінің құрметіне, еңкей, 61 мың теңге салым. 61 мың теңге салым. Есенгүл анамыз осы өмірде болғанда бүгінгі таңда 61 жасқа толған болар еді. Сол кісінің құрметіне міне Дәулет бауырымыздың анасы Есенгүл анамыздың 61 жас құрметіне екінші мерей 61 мың теңге салым. Еңкей, әрекетіңді жаса. Еңкей, еңкей. Ат егесі қосылып келіп отырыңыздар, Пайза кел. Бәрекелді, міне алғашқы 63 мың теңгелік салымда. Бұны Болат ағамыздың құрметіне 63 жас мерейтойына арнап тігіліп отырған 63 мың теңге салымда. 63 мың теңге салымда. 1 мамырдан келген. Бұны оңтүстік өңірге белгілі әулет, Мамықовтар әулеті. Мамықовтар әулеті. Атты сәйгүлігіменен алғашқы мере салымды Ер Сайын палуан тастаған болса, екінші мере салым Хан Төре палуанның тақымында кетті, Құдай қаласа. Хан Төре палуан, мықты бол. Мақтауға әркез болайын, ақтаулармен арпалыспай. Дәулеттің міне Бөгежілден келген Ихман ақсақалдың баласы Дәулет інімізден бір серке 5000 теңге. Е, жігіттер, мына палуанның салымы есеп. Мәленің сыртында көкпарды алған тартып, мәленің ішіне кіріп көкпарды тастады. Көкпарды тастады. Міне, дәңгәл. Бұл айландырып әкелмейді. Бұл өйткені көкпар жерге түскен жоқ. Мәленің үстінде жатса, мәленің жанында жатса, көкпарды айландырып әкеледі. Мәлені бұл көкпарды ер жатай көтерткеннен кейін көкпар жерге түскен жоқ. Көкпар түскен жоқ. Салым мынанікі. Мықтысыңдар ма, тартып алып салыңдар. Сомнениелерің болса, келіп дроннан камераны көріңдер. Бұл жігіттер, міне, ақ қарасын айырып берерлік осы жігіттерді ел сайлаған төрешілік. Осы жігіттердің сөзіне жығыламыз. Молодец, міне. Бәрекелді, атың кім, інім? Сафарғали палуан, міне. Ол Қаржаннан келген Жаныс Сафарбай ақсақалдың Гималай атты сәйгүлігіменен, міне, жас ат, міне, құнан 21-дің құланы деп отыр, бәрекелді. Сафарғали палуан, міне, ат егесі Нұрлан айналайын, сауық құтты болсын. Бәрекелді. Сафарғали палуан тастады, міне. Екінші мере салым 61 мың теңгелік салымға. Сафарғали, барып көкпарды әкеңдер енді. Өтініш, інім. Керменің палуаны, бәрекелді, міне. Палуан мықтылық қылып, кермеде тартып алып сап отыр, бәрекелді. 21-дің құлыны көкпар келіп жатыр. Дәурен, қараңдар көкпарға. 38 мың теңге салым аталады. Еңкей. Еңкей, көкпар жерде. Еңкей, әрекетіңді жаса. Еңкей. 38 мың теңге салым. Еңкей. Еңкей. Көкпар жерде. 38 мың теңге салым. Еңкей, қайрат қыл, палуандар. Қайрат қыл, палуан. Мынау алыстан жақыннан келген қонақтар болса, сол жақтағы тойхананың мересіне шабасыздар. Қонақтар келсе, сол жақтағы тойхананың мересіне шабасыздар. Алтын төбелік Есет ақсақал болса, той төріне келсеңіз. Телімдеріңізді алсаңыздар. Келіп телімдеріңізді алыңыздар, осы кезекпен шауып жүрген бес ауыл. Аққұмдық Әліпбай ақсақал болса, той төріне келсеңіз. Көкпарды Аман ақсақалдың баласы, Жаныс атаның ұрпағы Жантөре палуан жерден көтеріп, інісі міне Хантөре палуанға қарады. Көкпар Хантөре палуанның тақымына тиді. Ал енді мықты бол палуан. Екінші салымды да Хантөре басып кеткен болатын. Хантөре палуан. Хантөре палуан мықты бол. Көкпар міне Хантөре палуанның тақымында кетті, Құдай қаласа. Мадияр палуан көке, той төріне келсеңіз. Берсеңіз, мәке. Ассалаумағалейкум, құрметті ат сүйер, көкпар сүйер қауым. Полатжан, мынау балаңның Дәулеттің беріп жатқан тойы құтты болсын. Әрдайым шын жүректен тілектеспін. Ауырмағын, сырқамағын, Құда қаласа мына қыздарымыздың артынан үлкен-үлкен жігіттер өмірге келе берсін. Аумин, Аллаху акбар. Аумин, Аллаху акбар. Жанғали ағамыздың баласы. Мына кешегі Аққұмдағы көкпарда қанша мәрте жерден көтеріп, мына өзі бір жалау салымға қол жеткізген жас палуан, былтырғы жылы мектептің қабырғасынан түлеп ұшқан, мына Алтын төбенің ең жас палуаны Жанғали ағамыздың баласы Саят палуанның тақымында кетті көкпар, Құдай қаласа. Бүгінгі көкпар беріп, елдің батасын алып отырған мына Дәулет бауырымыздың қайнатасы Саду құда болса, той төріне келсе, мына бүгінгі тойға 100 мың теңге салым тігіп отырған Саду құдаға сөз кезегі беріледі. Немерелердің құда қызы шөбере шөпшек, солардың қызықтарын, рахаттарын көре беріңіздер. Мына Дәулет баламыздың бүгінгі мынау ниет қылған көкпар тойы құтты болсын. Құда қызы не ниет қылса, ниеттеріне жете берсін. Құда қаласа, жаңағы атбайлар, ер азаматтар дүниеге келе берсін, шілдехана тойлар бола берсін. Мына бүгінгі көкпарымыз жаңағы аттар сабан жіберу керек болды ана жаққа. Біреу жіберші атпен. Атпен жүрген кім бар жерде? Мына балам ниет қылып той беріп жатыр екен, оның тойы құтты болсын. Құда қаласа келін етегіне беріп, артынан ұл қыздар ере берсін. Қазіргі кереметтей салымда Сарисен Елтай мырзаның атыменен палуан тастады, бәрекелді мінекей. Бейне Қошқардың әкесі Қасан нағашы Қосағаштың келімін алды. Орталықтан Бөгежуден келіп келіндеріңізді алыңыздар. Аққұмнан келіңіз, телімдеріңді алыңыздар. Аққұмның да телімі бар. Бәрекелді. Жігіттер, салым беріп алайын, сабыр қылыңыздар. Бәрекелді мына. Кезекті мына 38 мың теңгелік салымды Бөгежу атаның ұрпағы Әліпбай палуан көкеміздің баласы Нұрғаш палуан тастады. Аттың егесін мықты, аттың егесін салым бер. Бәрекелді мына Сарисіннен келген, Сарисіннен келген Елтай ақсақалдың, Елтай ақсақалдың Ақшұқар атты сәйгүлігіменен кезекті кереметтей салымды Нұрдос палуан тастады, бәрекелді. Ассалаумағалейкум, Еділ көке. Еңкей, 10 мың теңге бір қой. 10 мың теңге бір қой салым. Еңкей, көкпар Мирас палуанның тақымында кетті. Орынбасар палуан атаның немересі, Тұтамғал атаның ұрпағы Нұрлан ағамыздың баласы. Міне бір елдің туын желбіретіп, көшін алға тартып жүрген палуандардың Мирас палуан міне. Еңкеюдің қас шебері, міне Түркістан облысы жастар құрама командасында неше жыл міне өнер көрсетіп, ересектер арасындағы міне көкпарда чемпион болған Еңкеюдің қас шебері Мирас палуан көтеріп кеткен болатын жерден. Көкпар жерде, телім бер, бер, бер. Қаржан телімі кетті міне. Қаржанның телімі міне Ташат көкемізге бердік. Міне көкпардың шын жанашыры. Көкпар көтеріліп жатыр. Жантөк палуан көтерді көкпарды. Жантөк палуан мықты бол. Жантөк палуан мықты бол. Міне келтіріп бастың енді. Көкпар. Мирас. Орынбасар палуан атаның немересі Нұрлан ағамыздың баласы Мирас палуан тастады бәрекелді. Мирас палуан тастады. Мирасжан көкпарыңмен бірге кел. Хайрулла көке болса той төріне келіңіз. Хайрулла көке Шымкент қаласынан келген стоматолог. Дәулеттің міне өмірдегі ағасы, ел ағасы, ақ халатты Абзалжан. Көкпар келмей салым берілмейді. Қайта-қайта айтып жатырмыз ғой, Мирас. Көкпарды алдырсаңдар, одан кейін салым беріледі. Мирас, көкпарды әкеңдер. Дәулеттің өмірдегі ағасы келіп жатыр. Хайрулла көке, келіңіз, Хайреке. Бәрекелді міне. Кезекті тұра тұр қыз. Кезекті салымды. Кезекті кереметтей салымды. Кезекті кереметтей салымды. Абайдан келген Өмірәлі ақсақалдың атыменен Қосағаштық Тұтамғалы Мирас палуан тастады. Орынбасар палуан атаның немересі Нұрлан ағамыздың баласы Мирас палуан тастады. Бәрекелді. Қайреке келіңіз, ассалаумағалейкум. Сол жақтағы тойхананың мәресінде құмақ ұшап тұрамыз, жігіттер. Еңкей, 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 көкпар жерде сол жақтағы тойхананың мәресінде шабасыздар. 10 мың теңге бір серге салымды барып алсаңыздар, 10 мың теңге бір серге салымды келіп аласыздар палуандар. Еңкей. Көкпар Дулат палуанның тақымында кетті. Сәкен ағамыздың баласы Дулат палуанның тақымында кеткен бала. Ай, аттегене көкпар жерде қалды. Абай, кел. Микрофон қайда? Сіздерді. Жанарсың. Палуанның тақымында. Көкпардың қайтуы келіп жатыр. Баруын Ерсайын палуан саған. Қайтуы келе жатыр, қайтуы. Қайтуы келе жатыр көкпардың қайтуы. Бәрекелді міне төменгі мәрені. Төменгі мәрені. Даңқты Дарабоз. Қайсылы рахметтік Балабек көкеміздің баласы. Ерсайын палуан Ақбура атты сәйгүліктен. Көкпар жерде. Жүгірген Абайдан келген Батыр Жайдақ Ерлан мырзаның Ақбура атты сәйгүлігіменен төменгі мәрені Ерсайын палуан тастаған болса, жоғарғы мәре көтеріп келе жатыр. Жоғарғы мәрені Ерсайын палуанның тақымында келе жатыр. Ерсайын палуан бару қайтуы Құдай қаласа. Ей, Ерсайын палуан мықты бол. Жақын қалдың палуан. Бекдәулет мереға кіріп туралап, жалауды көтеріп тұр. Ерсайын палуан мықты бол. Ерсайын палуан мықты бол. Көкпар түскен жерден аталады жігіттер. Көкпар түскен жерден аталады мереға. Бару жүгірген Абайдан келген Батыр Жайдақ Ерлан мырзаның ақ бура атты сәйгүлігіменен даңқты Ерсайын палуан тастаған. Еңкей, еңкей, 10 мың теңге бір серке, 10 мың теңге бір серке барып алсаңыздар, 10 мың теңге бір серкені жоғарғы мәреге келіп аласыздар палуандар. Бәрекелді, бәрекелді, міне Ерсайын палуан. Төменгі мәре міне. Бару қайтуы салды, бәрекелді Ерсайын палуан. Мадияр палуан көкеміздің інісі, Қазығұрттың мақтанышы, қала берді міне қазақтың мақтанышы, қазақ өзбекке танымал. Ерсайын палуан, рахметті Болабек көкеміздің баласы Ерсайын палуан. Міне бір атпен бару қайтуы салып отыр ақ бура. Батыр Жайдақ Ерлан мырзаның ақ бура атты сәйгүлігіменен міне бару қайтуын салды, бәрекелді Ерсайын палуан. Құдай қаласа өгіз салымдар нәсіп болсын палуан. 10 мың теңге бір серкені барып аласыздар. 10 мың теңге бір серкені жоғарғы мәреге келіп аласыздар палуандар. Асқат Шабандоз. Көкпар көтеріліп кетті, Құдай қаласа Асқат палуан мықты бол. Асқат палуанның тақымында кетті көкпар. Көкпар Асқат палуанның тақымында кетті, Құдай қаласа. Ей, әттегене міне қайтып мереге келіп түсті. Еңкей, еңкей. Бәрекелді Асқат палуан, қайтып әрекет жаса. Құдай қаласа міне екінші әрекет жасасаң мереге апарып саласың. Палуан көтерді, Құдай қаласа мінекей. Ерсұлтан палуан көтерді көкпарды. 10 мың теңге бір серке салымды. Төменгі мәреге барып алсаңыздар. 10 мың теңге бір серке жоғарғы мәреге келіп аласыздар палуандар. Бәрекелді Самат палуанның тақымында кетті көкпар. Көп жасар Қажы ақсақалдың екінші ұлы Самат палуанның тақымында кетті. Астындағы тұлпар Жеңіс ағамыздың Көкшетау атты сәйгүлігіменен Самат палуан басып кетті. Ай, әттегене көкпар жерде қалды. Ана біреу омақасып жатыр ғой жерде. Той төріне келіңіз. Көкпар Ерсайын палуанның тақымына тиді. Ақ бураға тиді көкпар. Ақ бура Ерсайын палуан мықты бол. Көкпар Ерсайын палуанға тиді, Құдай қаласа. Ерсайын палуанға тиді көкпар. Төменгі мәрені Орынбасар палуан атаның баласы Бағжан палуан тастады. Әмір Ақсақалдың 77 атты сәйгүлігіменен, Әмір Ақсақалдың жайдақ, Әмір Ақсақалдың 77 атты сәйгүлігіменен Қосағаштық Тұтамғалы Орынбасар палуан атаның баласы Бағжан палуан тастады. Бәрекелді. 77 атты сәйгүлігіменен Қосағаштық Тұтамғалы, міне палуандардың көшін алға тартып отқан палуан Бағжан палуан тастады. Астындағы тұлпар Батыр Жайдақ Әмір Ақсақалдың 077 атты сәйгүлігіменен Бағжан палуан тастады. Бәрекелді. Бәрекелді. Міне төменгі мәрені, төменгі мәрені ат негесі ме? Төменгі мәрені Бағжан палуан тастады. Орынбасар палуан атаның баласы, артында сары газель бар, сол жерге барыңыздар. Орынбасар палуан атаның баласы Бағжан палуан, астындағы тұлпар Жайдақ, Батыр Жайдақ Әмір Ақсақалдың 77 атты сәйгүлігіменен Бағжан палуан төменгі мәрені тастаса, жоғарғы мәре көтеріліп келе жатыр. Ардагер палуан, бұрынғының міне палуаны, қазіргі таңда міне Батагөй Ақсақал. Исатай палуан болса той төріне келсе. Исатай палуан көке болсаңыз той төріне келіңіз. Құда қаласа, мына той қызықты өтсін. Құда қаласа, мына Құдайдан не тілесең тілегің қабыл болсын, мұратың асыл болсын. Тойың той қыласын, Құдай тойдан кенде қылмасын. Бәрекелді. Міне Бағжан палуан бару қайтуы міне. Тоқта, тоқта, жігіттер, шаппаймыз, шаппаймыз. Көкпарды шетке шығарыңдар, Дәурен. Дәурен, көкпарды алып шетке алып шығыңдар, қойын аламыз. Yok, енді баталам деп беріп жатқан көкпар жерде көп жатып қалады, жігіттер. Болды, болды, көке. Сал, алдырып жатыр. Бекдәулет, көкпарды алып шетке шығарыңдар, ауырлық қылып жатыр ма? Көкпарды 50 кило қылып тастаған болатынбыз, жігіттер. Жүнін алып, сонда да мына лаймен ауырлық қылып жатыр. Бекдәулет, пақайдағы жүнді алып тастаңдар, пақайдағы. Бекдәулет, Дәурен, Дәурен, артына апарса, ана жаққа, құрғақ жерге апар. Бұл жаққа келме, ана жаққа апар. Бәрекелді. Міне Шыңғыс мырзаның баптауындағы 077 атты сәйгүлікпенен міне бару қайтуы класс көрсетіп отыр міне Бағжан палуан. Бәрекелді. Міне Бағжан палуан қамыс тұсқап, жігіттер, көрсеңдер алып берсеңіздер. Бәрекелді. Міне төменгі мәрені де, жоғарғы мәрені де Бағжан палуан тастап отыр. Бәрекелді. Әмір Ақсақалдың 77 атты сәйгүлігіменен бару қайтуы, бару қайтуын Бағжан палуан тастады. Бәрекелді.